Менің елім өте бай мемлекет. Оның алуан түрлі кен орындары бар. Алтын-алтын егіндері, биік-биік таулары. Осы байлықтарды ата-бабамыз ғасырлар бойы білектің күшімен, найзаның ұшымен қорғап келді. Қазақтар үлкен қиындықтарды басынан өткізді. Осы қиындықтарды табандылықпен, үлкен ерлікпен жеңе білді. Әрбір Қазақстан азаматы айрықша күндерді есте сақтайды және оны мақтан тұтады.